Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар! Сіздермен бірге мен, Алматы облысы тіл оқу әдістемелік орталығы, Текелі қалалық филиалының оқытушысы Құндыз Қадырханқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы наным-сенімдер. Грамматикалық тақырып қарсылықты салалас құрмалас сөйлем. Сабағымызды бастамас бұрын жаңа сөздермен танысып алайық. Жаңа сөздерді оқып, менімен бірге қайталап отырыңыздар. Дұға, дәл келу, ежелден келе жату, жайсыз, мән беру, өз басы, табалдырық, тыйым, түйреуіш, ысқыру, ырым, ырымшыл, ақылға сыймау, арқа сүйеу, кәдеге жарату, Тамара Асар, әнші. Мен өте ырымшыл жанмын. Ырымға сенетінім соншалық Қазақстанда менен өткен ырымшыл әнші жоқ шығар. Түрлі ғылыми болжамдарға да сенемін. Бірақ мен үшін қазақтың ырымдары бәрінен де биік. Сол көзім тартса көзіме қағаш жабыстырып, туғанды айтып уайымдаймын. Расында да сол көзім тартқаннан кейін көп ұзамай, жайсы жаңалықтар естейтін кездерде болады. Заттыбек Көпбосынұлы, әнші, композитор. Ежелден келе жатқан ырымдар көп. Дегенмен олардың бәріне арқа сүйей беруге болмайды деп ойлаймын. Мысалы, ағайыннан күшік алма, ит сияқты ырылдасып қаласың, деген секілді наным сенімдерге мән бермеу керек деп есептеймін. Бүгінгі таңда адамдар өздері ойдан құрастырып, алған немесе ешбір негізсіз ырымдар да жеткілікті. Бірінші тапсырма. Оқылым бойынша сұрақтарға жауап беріңіз. Кім ырымдарға сенеді, кім сенбейді? Ырым туралы олардың ойлары қандай? Тексеріңіз. Кім ырымдарға сенеді, кім сенбейді? Ырым туралы олардың ойлары қандай? Заттыбек Көпбосынұлы, ырымдарға көп сене бермейді. Мысалы, ағайыннан күшік алма, ит сияқты ырылдасып қаласың деген сөздерді жиі естимін. Бірақ мән бермеуге тырысамын деді. Тамара Асар, өте ырымшыл жан. Ырымға сенетіні соншалық, одан өткен ырымшыл әнші жоқ шығар. Ол ғылыми болжамдарға да сенеді. Сол жақ көзім тартса, артынша жаман жаңалық естіп жататын кездерімде жиі болады деді. Екінші тапсырма. Заттарға байланысты ырымдарды жазыңыз. Тексеріңіз, кешке ақша беруге, санауға болмайды. Пышақты терісінен қойма, шеті сынық ыдыстан тамақ ішуге болмайды. Сол алақан қышса жақында ақшалы боласыз. Сынық айнаға қарама. Құрметті тыңдаушылар, грамматикалық тақырыбымызға өтейік. Қарсылықты салалас құрмалас сөйлем. Қарсылықты салалас құрмалас сөйлемнің құрамындағы компоненттер. Бірақ, алайда, дегенмен, сонда да,
Әйтсе де деген жалғаулық шылаулар арқылы байланысады. Мысалы, ғаламтордан ақпарат іздедім, бірақ таба алмадым. Мен кітапханаға бардым, алайда керек кітапты таппадым. Қарсылықты салалас сөйлемнің құрамындағы компоненттер істің, оқиғаның бір-біріне қарама қарсы болатынын көрсетеді. Бірінші жай сөйлем, ол тіл курстарына барғысы келеді. Екінші жай сөйлем, оның уақыты болмай жүр. Ол тіл курстарына барғысы келеді, бірақ оның уақыты болмай жүр. Екі жай сөйлем, бірақ деген шылау арқылы байланысып тұр. Үшінші тапсырма, сөйлемдерді жалғастырып жазыңыз. Тексеріңіз. Берілген құжаттарды бүгін тапсыру керек, бірақ мен үлгере алмадым. Қазақ әдебиетінде орыны ерекше ірі тұлғалар өте көп, алайда олардың шығармаларымен танысып үлгермедім. Өмірдегі бар ырымдарға сенуге болмайды, дегенмен кейбір ырымдар туралы тура келеді. Компанияның барлық құжаттары қазақ тілінде жүргізіледі, алайда орыс тіліндегі құжаттар да бар. Олар берген уәдесінде тұрды, дегенмен жұмыс орнында жоқ болды. Құрметті тыңдаушылар, үй тапсырмасын жазып алыңыздар. Ырымдар туралы не айтар едіңіз? Өзіңіз білетін ырым түрлерін жазыңыз. Құрметті тыңдаушылар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.